Ассалам алейкум, эфирде хабар информациялық бағдарламасы. Келесі 3 жылда Қарақалпақстанның барлық аймақларында көз көрсе нанғысыз рауажанулар, өзгерістілер жүз береді. Яғни президентіміздің тікелей ітібары әм ғамқорлығының бір көрінісі сыпатында осы жылдың 11 ноябр күні қабыл етілген 2020-2023 жылларда Қарақалпақстан Республикасын комплекслі социалық-экономикалық рауажандыру хақындағы қарар негізінде 17 район әм қаланың өзіне тән өсу ноқатларынан келіп шығып, рауажандыру басқышылары белгілі. Узбекистан Республикасы Оли Мәжісі Сенаты басылығы Танзила Нарбаева башылығындағы іші топар Қарақалпақстан Республикасында болып депутатлар, спермелер, хаялқызлар әм кең жәмелшілік уәкілері менен ұшырасып, қарар негізінде істенуі тиіс болған алда тұрған уазибалар бойынша тапсырмалар белгіленді. Әрбір Қарақалпақстанның өмірін түпкілікті өзгертуге бағдарланған тарихи хүжет. Ахметлісі Апуай халықтың Апуай машқаласынан баслап, ірі көлемдегі жұмыслардың да орлануы қамтып алынған қарардың мазмұн һәм ахметі бүгін кең жәмеетшіліктің ітібарында. Әйне осы мазмұнда Қарақалпақстан Республикасы Жоғарғы кеңесінде өткерілген мәжілісті Қарақалпақстан Республикасы Жоғарғы кеңесінің басшысы Мұрат Камалов ашты һәм басқарып барды. Мәжіліске Өзбекстан Республикасы Олий Мәжілісі Сенаты басшысы Танзила Нарбаева, сенаторлар, Жоғарғы кеңес депутатлары, министрліклер, мәкеме шөлкен башылар һәм қалаба хабар құралларының уәкілдері қатынасты. Оны да сеп Өзбекстан Республикасы Олий Мәжілісі Сенаты басшылығы Танзила Нарбаева, үрметлі президентіміздің башылығында Өзбекстанда, соның ішінде Қарақалпақстанда әмелге асырылып атырған игілікті жұмысларға тоқтап өтті. Әсіресе 3 жылға мөлшерленген кең көлемдегі социалық һәм экономикалық рауажлануды тәмилетуін бағдарламаның іслеп шығылуы һәм әмелиятқа енгізілуінің өзі мемлекетіміз басшысының Қарақалпақстан халқына деген айрықша әтбарының және бір әмелей көрінісі деп келтірді өз сөзінде сенат басылығы. Тумандарға біріктірілген депутатлар, жоғары кеңес депутатлары, осы худуттегі туман төрттәлігі бар, сектор рахбарлары. Шулар томонидан 21-22 жылларға мөлшерленген чора-тадбирларга ҳам сетевой график қилдирилиши лозим бўлади. Агар биз буни ҳали муддати бор экан, 22 йил экан, деб ҳали ўшингача яшайлик ҳали деб турадиган бўлсак, унда биз кеч қоламиз. Агар сетевой график қилиниб, ҳозир мана декабр ойидан бошлаб нима ишни бошлайди, 22 йилда бажарилишини таъминлаш учун қандай қадамларни қўйиш керак? Мана шуларни ҳаммасини сетевой графикини тасдиқлатиб олишинглар керак. Шуның үшін бұны мұддат нұқтай назарда, әлбәтті, мана бір қылда қануллан ем, қабыл қылынатты, амал қылыш мұддаты 6 айдан кейін дейләді. Бұ дегені, индемастан 6 ай күтіп отырыш үшін емес, 6 ай дейчеді, шу қануында амалге ашырыш үшін тәргәлік жарайонларыны көріш керек. Ошы вазірлігілер, ва хокез оды. Шуның үшін бұны сетевой графикіні хама неманы қылдырыш еле керек. Айнықса, құрыладыған объектлер, йол болады, ва хокез оды. Бұны сетевой графикіні қылып, тастықылап, махалли кенгеш томонидан ko'rib chiqilmasa, unda biz kech qolib ketamiz degan. Yoki sifatsiz bajarilishiga kelib qolamiz. Қарақалпақстанда жұмысларды жаңаша шөлкемлестіру һәм қадағалау системасы орнатылады. Рауажлану дәрежесі орташа болған Қалыкөл районында денсаулықты сақлау, Кегелі һәм Мойнақта жолдар, Қараөзек һәм Шымбайда ішімлік су тәминаты, Елік қалада мектепке шегемгі білімлендіру, Тақата Самнөкс районларында қызмет көрсету тарауын рауажландыру бойынша айрықша бағдарламалар іслеп шығылады. Ам оларға қосымша қаржылар ажыратылады деген еді президентіміз осы жылдың 2 октябрь күні республикамызға болған сапары дауында. Арадан бір ай уақыт өтіп, әйне осы һәм басқа да инновациялы жұмыслардың әмелге асырылуы көзделген қарар қабыл етілді. Қарардың толық мазмұны һәм Ахмет ақында Қарақалпақстан Республикасы министрлер кеңесінің басшысы Қахраман Сариев шығып сөйледі. Қарақалпақстан Республикасының бар болған социалық-экономикалық, соның ішінде іслеп шығару һәм инвестициялық потенциалына нәтижелі пайдалану, аймақта инженер-коммуникация, социалық һәм іслеп шығару инфраструктурасын жақсылау, экономика тармақларын тұрақты рауажландыру һәм сол тикарды халықтың бәндлігін тәмелеуді мақсат еткен қарар негізінде 3 жыл дауамында 2788 жойбардың әмелге асырылуы белгіленген, һәм 20 000 жұмыс орнын жарату уазипа етіп қойылған.
Бұл жұмыслардың нәтижелі сапалы орлануда депутатлар һәр бір қала һәм райоларға біріктірілгенлігі, һәм жуапкер етіп бекітілгенлігі де вазипалардың өз уақытында атқарылуын тәмінледі. Бұдан соң Қарақалпақстан Республикасы Жоғарғы кеңесінің комитет басшылары Дауытбай Құрбаниязов, Шүкірұлы Атаниязов, Абатбай Данияров, Зухра Римовалар шығып сөйлеп, үш жылға көзделген бағдарламалардың нәтижелі әмелге асуында әлбетте депутатлар корпусының рөлі, сонымен бірге әрбір махалле кесімінде сенет жұмысларды бірме-бір үйреніп шығып, кең жәмеетшіліктің де қатынасын тәмінлеу зәрулігін атап өтті. Әсіресе рауажлану дәрежесі төмен болған Тақтакөпір, Бозатау һәм Шоманай райоларын комплексті социалық-экономикалық рауажландыру мақсатында осы үш аймақта жаңадан шөкемлестірілетін санаат карханаларының үш жыл мүддетке жер, мал, мүлік, кіші карханалардың айланбасынан алынатын салықлар, жеке тәртіптегі іспермелердің дарамат салығынан азат етілуі, һәм басқа да бірқатар жеңілдіктердің берілуі бар болған мәселелердің шешім табу үшін ымкәният болады. Құрметті президентіміздің осы жыл 2 октябрьде Қарақалпақстан Республикасына келген сапарының дауамында берілген тапсырма һәм вазипаларынан келіп шығып, Қарақалпақстан Республикасында 3 жылдың ішінде 12 триллион сомнан асыламдық жұмыс көлемі, сондай-ақ 1359 мына лайха белгілеп берілген еді. Бұл бойынша әзір біз депутаттарым қарап қалып отырған жоқпыз, біздерім өздеріміз сол, менің өзім сол Қожайлы районында 30 сан сайлау округінен депутат болсам, сол районға мені бекітілген. Қожайлы районында әзір күнде күні-түні штаб істеп тұрыпты. Сон міне біз штаб ағзаларымен бірге ойласып алған алда районда қандай 3 жылда істелінуі керек жұмысларды біз өздерімізше резелестіріп алғанбыз. Хақиқаттан әзір Қожайлы районында 26 ауыл мақам қоралар жиында бар болатын болса, соның 8-інде бүгінгі шекім балалар бақшасына жоқ екені анықланды. Ол жерде 4000-ға шамалас 3-7 жастағы балалар бар. Бұл бойынша да қосымша резерге кіргізілді. Сол біз ол жерде кіргізілгенде міне сол аймақтағы жасаушы іспермелерді оларға тартып отырмыз. Әр бір депутат ақиқаттан міне аймаққа барып, ішіне кіріп, сол жерде халыққа, әр бір шаңыраққа барып, ол жерде сөйлесу керек. Сол уақытында біз президентіміз айтқандай хақиқи депутат бола аламыз. Орлану барысын күнделікті тұрмыста көріп бару бойынша міне Қарақалпақстан Республикасы Жоғарғы кеңесінің депутаттарым әрбір районға бекітілген, бұлар сол райондағы бүгінгі күнгі жобалардың әмелге асыруы бойынша һәм жауапкер, һәм соған актив қатынасып, өз уақытында орлануын қадағалап баруға жауапкер болып бекітілген. Қарақалпақстанда осы қарар бойынша 875 гектар майданға теплицалар, яғни ысқаналар құрылу керек. Бұл көрсеткіш бүгінгі күні Өзбекстанның барлық облыстарға салыстырғанда Қарақалпақстанда жүде төмен. Бізде мен өзіммен барып көріп жүрппен, біздерде теплица рауажыланбаған. Міне құрметті президентіміз өзінің қарары менен ұсыны көрсетіп берді бізге. Ауыл қожалық өнімлері егілмей тұрған майдаларды қайта егіске кірту бойынша 875 гектар майданға теплицаны құру хақында қарармен бекітілген. Мен өзім Нөкіс районы 52-ші Қаратал сайлау округінің депутат болып сайланғанмын. Осы 875 гектар майданның 150 гектары Нөкіс районында құрылу керек. Міне Нөкіс районы бүгінгі күнгі осы 12 инициатор дейміз, яғни теплица құруға өзінің ниетін білдірген 12 іспермелерге 64 гектар жер майданы ажыратылды. Бүгінгі күні соның орындары белгіленіп, тегістеу жұмыстары, теплицаның 2 іспермен бүгін құру жұмыстарын бастап жіберді. Бұл жерде теплица құрылуға мүмкін өз уақытында, бірақ дегенмен оның инфраструктуралары таяр емес. Себебі бұл майдалар дикарынан егістіктен шығып кеткен майдаларды қайта абырады. Бұл жерде де инфраструктура жоқ. Бірінші кезекте бұған газды тәмінлеп беру керек. Соның үшін мен сондай сауал қойдым. Еш болмағанда құдық газ тәминаты, құзық газ қарқанасы тәрепінен сол теплица құрылатын массивлерге газдың орта басымдағы газды жеткеріп берсе, яғни сол жерден тәдбіркорлар газды алып теплицаға пайдаланса, бұдан бір жеңілдіктің бір түрі болар еді.
Қарардың ахметіне өтібар қаратар екеміз арал бойы аймағын рауажландыру, хам халықтың тұрмыш шарайатын жақсылау, саламатлығын беккемілеу, бәндлігін тәмелеу, дараматын артыру бойынша ісленетуғын ахметлі жұмыслар хам олардың орылану хақында сенаторлар, депутатлар тарапынан пікірлер білдірілді. Уазипалар белгіленді. Демек, әрбір тарауда өзгерістерге бағдарланған қарардың қабыл етілуі Қарақалпақстанның жаңа тарихын, жаңа рауажлану басқышын басылап береді. Сондай-ақ осы күні Өзбекстан Республикасы Олий Мәжлісі Сенаты басылығы Танзила Нарбаева республикамыздың ғалаба хабар құралары уәкілдерімен ұшырасты. Өзбекстан Республикасында соның ішінде Қарақалпақстанда гендер теңілігін тәмелі бойынша әмелге асырылып отырған жұмыслардың барысы өткерілген баспасөз конференцияның тикарғы мазмұны болды. Бұл бағдарда ұшырасып отырған машқалалар, ісленуі тиіс жұмыслар ғалаба хабар құралары уәкілдерінің сұрауларынан орын алды. Әйел қыздар гендер мәселелері бойынша арнайы комитет түзілді. Біздің Қарақалпақстан Республикасы Жоғарғы Кеңесінің парламентінде де осы комитетті түзу ниетіміз бар ма? Және бір екі күннен бері міне Қарақалпақстан Республикасының қарардың орындалуын көріп отырсыз. Мына кеше Шоңай районында, басқа райондарда, қалаларда болдыңыз. Сіз көрген жерлерде халықпен мұлақат қылдыңыз. Бізде гендер мәселесі қай дәрежеде? Мен битті нәрсаны умуми қылып айтмақшыман ке, Қарақалпақстан Республикасында гендер масаласыға мұнасабат, енді гендер теңлік масаласы республикамызге яқынды кіріп келді, хабарилар бар. Гарчан бұ айолларге етібар жүдейім алдындан бар, лекен давлатымыз рахбары гендер теңлік масаласыны дүния мұқиясыда, ұшы дүнияны стандартлары асасыда көріп чықылышыны тамилләшке yol açып берділі. Va buni natijasida mana ikkita muhim qonun, 15 ta normativ huquqiy hujjat O'zbekistonda qabul qilindi va bugungi kunda ayollarimiz hozir erkaklar bilan teng imkoniyatlarga ega bo'lishmoqda barcha sohalarda. Hozir mana Senatda 25% xotin-qizlar, mahalliy kengashlarda 25% va Respublika Oliy Majlis Qonunchilik palatasida 32% dan ortiqroq mana ayollarimiz ishlayapti. Qoraqalpog'iston keladigan bo'lsak, qaranglar, senatga saylangan senatorlardan 6 nafar senatordan 2 nafari ayollar, ya'ni bu 33.3% tashkil qiladi. Bu respublika ko'rsatkichidan anchagina yuqori. Zakonodatelniy quyi palataga 37%ini mana chiqargan 8 nafar deputatdan 3 nafarini ayollar tashkil qilar ekan. Jo'qorg'i kengas deputatlari bu hech qaysi viloyatlarda bunaqa emas. Jo'qorg'i kengas deputatlarining 32%ini ayollar tashkil qilyapti. Qolgan viloyatlarda 25%, sizlarda 32%. Tuman shahar kengashlar deputatlarini ham men aytib o'tdim 25% dedim. Bu yerda 31.4%ini xotin-qizlar tashkil qilyapti. Shuning uchun men aytmoqchimanki, bitta xotin-qizlar bo'yicha rivojlanish yaxshi ketyapti. Bu baspasoz konferensiyasida gender tenglikini ta'minlov, sonmen birgalikda basim amzorliqdan jabr ko'rgan hayal-qizlarimizga qo'rg'on orderlarini beru, men uslar orqali ularning bir jamiyatdagi o'rnini tavuğa bir yaqindan yordam beru bag'darindagi so'm mamlakatimiz ko'damidagi amalga asirib atgan jumslarga kengroq to'xtab o'tdi. Albatta, bu gender tenglikini ta'minlov yoki bo'lmasa hayal-qizlarimizga qo'rg'on orderlarini beru, bu hayal-qizlarimiz turmushidagi bir so'ng өзгерістілер десек те болады да, осы алып барып атқан жұмыстар нәтижесінде бүгінгі күнде сол жамиет аяғызамыздың белсенділігін тәмейлеу бағдарында жұмыстар өз нәтижесін көрсетіп, аяғызамыздың жұмыспен бәндлігін тәмейлеу, олардың шаңырағында бір тыншылығын сақлау, сонымен біргелікте денсаулықтарын бекемдеу бағдарындағы жұмыстарға да кеңірек тоқталып өтті. Міне, біз ғалаба хабар құралылары қызметкерлерінің алдына қойған басты уазипасы, міне бүгінгі күнде сол мемлекетімізде аяғызар тұрмысындағы болып отырған әр қандай жаңалықтарды, сонымен бірге орын алып жатқан машқалаларды ақиқат көзқарастан қарап, оны кең талқылау нәтижесінде кең жәмішілік жеткеру уазипасын қойды. Сонда айтып өту керек, келесі жылдан басылап Сенат басылығының қатынасуындағы осы тақылеттегі баспасөз конференцияларын тұрақлы түрде әр ширекте өткеру нәзерде тұтылған.
Узбекистан Республикасы Олий Мажлисы Сенатының басылығы Танзила Нарбаева Хожелі районындағы бірінші салы республикалық мехрибалық үйінде болып, бұл жерде жаратылған шариатлар менен жақынан танысты. Мехрибалық үйі тәрбиеланушыларының тұрмысы олардың қызығушылықлар бойынша әмелге асырылып атырған жұмысларды көріп, талантлы, қабілетлі жасларды тәрбиелап атырған мехрибалық үйі жәмәтін қолып қотлайды құлығын неліде болса, балалар үшін шариатлар шарты беруге таяр екелігін атап өтті. Бұнан соң халық депутатлары, район кеңес депутатлары һәм район кең жәмеетшілігі уәкілдері менен ұшырасу шүлкеместірілді. Онда Тикарынан осы жылдың 10 ноябр күні президентіміздің басшылығында Қарақалпақстан Республикасын социалық-экономикалық рауажандыру мәселелеріне бағышланған видеоселектор мәжілісінде Қарақалпақстан Республикасын рауажандыру бойынша 3 жылық бағдарламаның ісілеп шығылып, арнаулы қарар қабыл етіліп, һәм онда Хожелі районы да кең қамтып алынғаны айрықша атап өтілді. Тикарынан Хожелі районының шаруашылық һәм меуе палыз жетістіруге қане елестірілгені, сондай-ақ аймақты рауажандыру үшін комплекс бағдарлама ісілеп шығылып, 130-дан астам жойбарлар әмелге асырылуы белгіленген. Бұған тікелей Өзбекстан Республикасы мемлекеттік салық комитеті һәм микрокредит банкі жауапкер етіп белгіленген болып, қазіргі күнге келіп район хәкімлігінен штаб шүлкеместіріліп, жұмыстар басланып кетті. Біздің районымызға 2020-2023 жылдарға районымызды рауажландыру бойынша Өзбекстан Республикасы салық комитеті бекітілген, микрокредит банк бекітілген еді. Міне осы бойынша районымыздың хакимиятында штаб түзілді. Штаб ағзаларымен біргелікте депутатлар тығыз біргелікте істеп жатырмыз, хакимият қызметкерлерімен біргелікте. Міне бұндағы мақсатымыз өздеріміз сайланған бұқараларымызды аймақтардағы мұражатларын арасына кіріп, олардың мұражатларын тыңлап, осы мұражатлар текарында ауызекі, емесе жазба түрде осы штабқа келіп, олардың сұрау жауаптары бойынша жұмыстар алып бармақтамыз. Міне, қазіргі уақытта 2022 жылға мөлшерленген районымыз бойынша 99 проект қабылданды, һәм бұған 259 миллиардтан астам мәблақ шығарылды. Бұл үлкен жұмыс болып есепланады. Бұл ойлап қараса халқымыздың рауажану үшін үлкен имканият. Міне осы имканиятлардан халқымызды туры пайдалануды, оларға туры түсіндіру біз депутатлардың вазипасы деп білеміз. Районда социалық қалаша шүлкеместірілуі һәм 150-ден аслам кем тәмеленген ғамқорлыққа мүтәж болған шаңырақларды үйменен тәмелеу, районның алыс ауылық орыларын үзіліксіз электр энергиясы менен тәмелеу, ішімлік суы мәселесін шешу, газ тәминатын жақсылау, жолылар құру, басысы хаяллар дәптеріне кіргізілген 650-ге жақын хаялларды жұмыс менен бәнсету, жасларды тұрақлы жұмысқа орналастыру бойынша мәнзілі бағдарлама ісілеп шығылғанлығы атап өтіліп, жауапкерлер осы жердің өзінде алдағы режелерін белгілеп алды. Өзбекстан Республикасы Олий Мәжлісі Сенаты басылығы басшылығындағы делегация Тахиятас районында болды. Президентіміздің республикамызға сапары давамында әрбір районды өзінің өсім драйверлеріне қарап рауажлануын белгілеу, ішкі имканиятларын һәм пайдаланылмай атырған мүмкіншіліклер есабынан келіп шығып, терең үйрену һәм районды белгілі бір бағдарға қанегелестіру бойынша анық тапсырмалар берген еді. Міне осы тапсырмалардың орындалуын тәмелеу бойынша Тахиятас районының ішкі имканиятлары үйренілді. Районның өсу драйверлерінің бірі бұл заманауи теплицаларды шөлкеместіру. Іші топардың район белсенділері депутатлар менен болған ұшасуында атап өтілгенінде, бүгінгі күнге шекем аймақта 20 гектар майданда заманауи гидропоника ұсылында теплица шөлкеместірілген, және жаңа бағдарлама текарында 58 жойбар, қосымша 8 жойбар, жәмі 64 жойбардың әмелге асырылуы режелестірілген. Нәтижеде 1000-нан астам жаңа жұмыс орны жаратылады. Бұнан тысқары 15 000 тонна гүнжі һәм пақта майын ісілеп шығаратұғын завод іске түсірілуі белгіленген. Бұл болса пақта шегітінен түрлі өнім ісілеп шығару арқалы ішкі базарды сапалы һәм арзан сенімлі өнімменен тәмелеу мүмкіншілігін береді. Район хакімі айтуынша бұнан 15 жыл бұрын істеген құшылық фабрикасын қайта шөлкеместіріп күніне 20 000 дана майек жетістіруді, тауық көші өнімі менен тәмелеуді жолға қою бойынша да өзінің жойбарын презентация етті. Сондай-ақ сенат басылығына районда балаларды мектепке шекемгі шөлкемлеріне қамтып алу дәрежесін 68%-тен 77%-ке жеткеру бойынша ұсыныстарда білдірілді. Бұл жойбарларды әмелге асыруда және ұсыныстарды беруде болса депутатлардың еледе жанланып бірге істесуі күтілген нәтижені береді, деді Танзила Нарбаева. Енді біздің депутатларымыз тек мәселені үйреніп, оны ұсыныс етіп сессияларға кіртіп қоймастан, ал оның орнылануына да белсене қатынасуы керек. Енді жаңаша ұсылда жаңаша көзқараста істейді оның уақыт келгенін, бұл дәуірдің һәм президентіміздің талабы екенлігін айтты. Жаңа платформада істеу бойынша депутатлар да өзлерінің пікір ұсынысларын білдірді.
Тахаташ районы бүгін күнде азыға қуат санатам теплица зонасы болып белгіленгеннен кейін азыға қуаттың бүгін күнде гидропоника ұсылында сілеп отырған теплицаларды есеп қалсақ болады. Сонымен бірге инвестиция есабынан құшылық птица фабрикасы құрылығы нәзерде тұтылған кемінде бір 100 жаңа жұмысы орны ашылады. Айта берсек, кластер мәселесі бойынша бір жерде текстиль тоқымашылық комбинатын іске түсіру бойынша кемінде бір 1000 жұмыс орны жаратылады. Енді хақиқатынан бүгін күнде жұмыссыздық бұл актуал проблема болғаннан кейін бірінші нәубетте әйел қызларды жұмыспен тәмелеу, жастарды жұмысқа тәмелеу нәзерде тұтылған. Әне солардың бәрін есеп қалған қалды, халықтың социалық сауалнамасымен есебінен текстиль комбинатын құру мәселесі көтерілмекте. Бұдан соң іші топар уәкілері районда жаңадан іс басталған Найман агротеплица жауапкершілігі шектелген жәмиетінде болды. 4 гектар майданда шөлкеместірілген бұл теплицада гидропоника ұсылында помидор жетістіру жолға қойылған. Лума бағасы 28 миллиард сомлық бұл теплицаның іске қосылуыменен райондағы хайал қызлар және жасларың да тұрақлы бәндлігі тәмеленді. 10 жыл үйде ішсіз болып отырдым. Шы теплица құрылғаннан кейін әсті бержа арқалы ішке тәмелендім. Айлығым мұғашым яқшы, өзіме жетерлі, қошымша дарамет үйме, атам енемнің қолында келіммен, тапқаным үйге табыш атам енем бәрімес тапқаныма. Өзімші ішіліп атқан жұмышымдан фақырланамен, көңілім көтеріліп, ішлеймен, хавасыпдан ішлеймен үш помидорлады. Азанда 8 ярында келемен, бірдегідей, 5 ярында таусылады, үйдің ішіне де жетішемен. Бәхір маусымінде құрылысты басладық, бұл құрылыс Кореядан келінген материалдармен Корея технологиясы тикарында да. Хәме зат бұл теплицада автоматика тәрізде басқарылады, хәм суларам мәселен помидорларға автоматика өзінің дозасымен бірге беріледі. Сентябрь айында басында егіп бастадық. Енді бірінші егіуіміз бұл помидор сорты Дафнис помидор сорты бір түп енді 5 килограммнан 8 килограммға дейін хасыл береді да. Соның 1-2 килограммы расходымызға кетсе, газ, свет, басқа затымызға кетсе, қалғандары өзімізге дарамат болып қалады. 40 адам жұмыспен тәмелленген. Ұлымыңастырып айтқанда, енді район азығауқат санаатын рауажландыруға қанегелеседі. Бұның үшін районның ішкі имканиятлары һәм потенциалы жетерлі. Сенат басылығы Нөкіс районында да болды. Дәслеп Саманбай ауыл қоралар жиыны аймағындағы мемлекеттік шеріклік дикарында іске түсірілген мектепке шегімгі білімлендіру мекемесінде жаратылған шараятлар бұл жерде тәрбиеланып атырған балалардың жағдайы менен жақыннан танысып, елімізде жеке секторды рауажландыруға қаратылған іті бар. Бұннан өнімлі пайдаланып атырған іспілермелердің жұмысына жоғары баға берді. Бұдан соң район белсенділері, халық депутатлары, жергілікті кеңес депутатлары менен ұшырасып, президентіміздің Қарақалпақстанға сапары дауымында белгілеп берген тапсырмаларынан келіп шығып, районда қолға алынған жұмыслар, әмелге асырылуы белгіленген жаңа жобалардың орындалуын тәмелеуде депутатлық қадағалау жүргізудің ахметі жөнінде пікірлесу алып барды. Атап өтілгеніндей, 2020-2023 жылдарда Қарақалпақстанды комплексті социалдық-экономикалық жақтан рауажландыру бойынша қабыл етілген қарарға муафық Нөкіс районында жәмі 399 миллиард сомлық 84 жойбар ісленуі белгіленген. Районның өсу нұқатлары, яғни драйвер тараулар сыпатында миуе палыз жетістіру, балықшылықты рауажандыру нәзерде тұлған болып, әмелге асырылуы режелестілген жойбарлардың 44-ті әне ауыл қожалығы тарауында екелігі де бұның айқын бір дәлелі. Әрбір депутат бағдарламаның нәтижелі әмелге асырылуын тәмелеуде белсенді болуы керек деп атап өтілді ұшырасуда. Яғни айтқанда, олар өздері сайланған аймақларда көзде тұтылған жойбарлардың өз уақытында талапқа сай алып барылуында халық уәкілі сипатында депутатлық қадағалау жүргізуі оған да ахметлі. Бұл мәселеге депутатлар да өз мүнәсібетін білдірді. Кешегі депутат бүгінгі депутат емес. Бүгінгі депутаттың көзқарасы басқаша болу керек деп та. Әлбетте мен ұсындай жаңалықтар менен біздерді ұсынған талқылар керек болса, мен сол нелерді қарарларды өзімнің сайланған немен аймақтан барып сояқта да мұхакама қылғанмын. Онан кейін хакимиятқа өзім тәртібімді бердім. Бір сөз болса да, ямаса бір строка болса да өзім тәртібім. Мен оған ұмытып қуаныштымын. Тәртіптеріңіз кірді ма? Кірді, ауа, кірді. Соған қуаныштымын да, себебі біздер қайран қаларлық нәрселер де бұлар бұрын көз алға келтіру жоғы өзім сайланған аймақтан депутат сипатында
айтатын болсам, неке азыр үш үлкен жойбар қабыл етілді. Құда қалесе, бұл жойбарларының басы басланып, ертең оның нәтижелі жұмақлауында мен өзім осы аймақтан сайланған депутат сыпатында өз жауапкершілігіме аламын. Сонымен бірге мен білімлендіру тарауында да Өзбекстан Республикасы президенті құрметлі президентім Шавкат Мирамонович Мирзиев тарапынан үлкен аталық қамқорлық көрсетілген. Районымыздан 6 мектеп 2020-2023 жылдар давамында капитал ремонт, там капитал реконструкция жұмысларына кіргізілді. Міне Құда қалесе, бұл да бір біз Нөкіс районшылар үшін үлкен бір жетіскенлік деп ойлаймын. Сәубетте жасылар, хаялар дәптері, темір дәптер менен ислесу механизмінде нәтижелі жолға қою. Депутат сыпатында халық арасында жинаятшылық һәм құпызарлықлардың алдын алу. Бұл бойынша жергілікті өзін-өзі басқару ұйымлары менен ғана емес, тараулар кесімінде де бірге ислесуді системалы түрде жолға қою мақсатке муапық екенлігі де тілге алынды. Міне су тараптары менен де бұл ұшырасу халық игілігі жолындағы үлкен режелерді жүзеге шығаруда жауапкершілікке назер көпшілікке түрткі болды. Ләжға Қарақалпақстан Республикасы Жоғарғы кеңесінің басылығы Мұрат Камалов қатынасты. Жаңа Өзбекстан жаңаша көз қарас. Осы идея негізінде өткеріліп атырған мәдени ағартушылық ләжілары республикамыз бойлап дауам етіп атыр. Онда үгіт-насихат топарлары ағзалары халықты елімізде һәм дүниеде болып атырған сияси, социалық, экономикалық жағдайдан хабардар ету, өзгерістердің түп мәнісін кең жәмиетшілікке жеткеруге әрекет етіп, һәм әлбетте жиналғандарға мәдени зауық бағышлаушы кеулі концерт бағдарламалары да нәметілмекте. Республикамыз бойлап жаңа Өзбекстан жаңаша дүния қарас деген жаңа идеяны өзінде жәмілеген көркем әдеби мәдени һәм дөретушілік ләжлар 51 мыңнан аслам халық ауызбіршілікте жасап һәм минет етіп кеатырған қалны көлі районында да кейін түрде өткерді. Дәсілеп район орайындағы Досылық Мәкам Бұқаралар жиын аймағында жайласқан тек қана осы аймағы емес, район халқы үшін жаңадан құрылған мәдениет орайында шөлгемлестірілді. Ләш шеңберінде үгіт-насихат топары ағзаларыменен ұшырасу. Бүгінгі күнде әмелге асырылып атырған реформалар һәм келешекке сенім бағышлаушы видеороликлер жиналғандардың назарына ұсынылды. Концерт бағдарламасы һәм дөретушілік минеттер жәмленген кеше қатынасушылардың ойын күлкісіменен дауам етті. Алтын күздің соңғы айы барлық тірі организмдерде тоқшылық жәмленген мәхәл. Ауыл қожалығы жұмысларын толық жұмбақламаса да жиын терім істерін өз шегіне жеткерген ауыл хаялары өткерілген ләж арқалы тұрмыс тәшушілерін сондай ақ пандемия себепті халқымыздың бастан өткерген сынаулы күндерін аз болса да ұмытып мәдени дем алды. Халықтың кеуілін алайын деп концерт беріп атырыпты. Міне қазіргі уақытта азмаз ауырлау жағдай пандемия деп атырыпты. Пандемияны халқымыз ұмытып күліп, қосықларды естіп, жыда шат болды. Халықтың кеуіл кепиятын көтеруге бағышланған Ләж райондағы Наурыз ауыл пұқаралар жиын аймағында дауам етті. Жасылардың спортты рауажландыру бағдарында көргізбелі шығулары, шебер аналарымыз һәм олардың шәкіртлері тәрепінен жаратылған қол өнеріменен халық өнерменшілігіндегі бұйымлар көргізбесі инсан минетінің жемісі гүл екенлігін көрсете алды. Көркем әдеби, мәдени һәм дөретушілік ләжлар шеңберінде түзілген үгіт-насихат топары ағзаларыменен ұшырасуда пандемия себепті жүзеге келген сынаулы демлер, халықтың бетінде ауызбіршілігі, келешекке болған үміті менен бұл дәуірде де өзіне тән рауазланулардың болғанлығы атап өтілді. Артта қалған күндерді ұмытып, мәдениет қызметкерлері тәрбиесіне атқарылған жолшылық қосықнамаларға бар ықыласымен ойынға түсіп отырған халықтың келешекке болған сенімі шексіз екенлігін олардың көздеріндегі қуанышлардан аңлау қиын емес. Біздер көп уақыттан бері қосықлар, ойларды сағынып қалғанбыз. Міне бүгін соған белгілі, Қарақалпаққа белгілі мәдениет қызметкерлеріміз келіп, өздерінің жошылық қосықларын, жошылық ойларын атқарып, біздердің шаршағанларымыз шығарды. Әрбір адам жұмыс істеуге, уақытында дем алуға, уақытында білім алуға, сонымен бірге мәдени демалысқа да өзіне имкан жарату керек. Ақиқатында да адам баласы өмірден зауқланып жасауға толық хақлы. Бұның үшін біздің елімізде барлық мүмкіншіліктер жаратылмақта. Инсан минеттен емес, ғам һәм тәшвишлерден ғана шаршауы мүмкін. Сондықтан әрбір аймақта өткеріліп атырған бұл ләж инсанлар қалбінде жаңалануларға жол ашу, келешекке үміт һәм сенім менен жасауға жол таба алуыменен ахметлі болмақта.
Бүгінгі күнде Шымбай районы аймағында 10 ауыл, 11 мақам бұқаралар жылларында 114 мыңнан астам халық тыныш тату күнін кешірмекке. Ұзақ дауам еткен пандемия қиыншылықтарына қарамастан, район халқы бүгінгі күнде елімізде болып отырған өзгерістерге, барлық тарауда жүргізіліп отырған реформалардың тамаша көйі болып қалмастан, өздерінің жемісті минетлері менен оның хақиқи қатынасушыларына айланған. Жаңа Өзбекстан, жаңаша дүние қарас сүрені тикарында өткеріліп атырған әдеби мәдени ләжлар районның барлық орыларында көтерінкілік жағдайда өткерілмекте. Сондай ләжлардың бірі райондағы көнші мақам құралар жиында болып өтті. Елімізге белгілі жазушы шайырлардың өз ана отанын, бүгінгі бақытлы тұрмысымызды жырлаушы дөретпелерімен басланған кеше көркем өнер шеберлерінің ешлі қосықлары ал қатынасушылардың аяқ ойларымен дауам етті. Пандемия шариатында мінекей біздің халқымыздың кеуіл кепиятын көтеру турысында не республикамыздан жазушылар, шайырлар келіп, халқының кепиятын көтеру үшін концерт бағдарламасын беріп атырыпты. Үйде отырған халқылардың бір бұл кеуілін көтеру жүді жақсы болды. Міне Абат ауыл бағдарламасына тигарланған мінекей мектеплер, кіші халқа тұрмыс көрсету орылары ашылды. Жұмыссыз жасыларды қолап қуатлау нәтижесінде бірнеше жасыларымыз жұмыслы болып атырыпты. Қуанышымыз осындай пенсионерлерді, нұраниларды кеуіл кепиятын көтергенлігі үшін. Ал райондағы теміржол гүзары мақам құралар жиында болып өткен әләж аймақ жасыларының қол өнерлері сондай-ақ ерсіген табыслары хақында сөз етуші көргізбелерімен басланды. Қош хауаз жасылар болса, келген меймаларды мүлдей қосықларымыз жағымлы намаларменен күтіп алды. Бұл жерде сөз алғалар елімізде соңғы жылдар болып отырған өзгерістер, олардан көзделген тек арғы мақсат һәм вазифалар хақында кең түрде сөз етті. Жиналғалар нәзеріне ұсынылған видеороликтер кеуілдерді толқыланулар пайда етіп, халқымыздың айдын келешегіне, еліміздің ертеңгі күніне болған сенімді және де бекемледі. Өткерілген ләж әсіресе көп уақытлардан бері үйлерінің пандемия, сондай-ақ ақылқылар ташушымен шыға алмай отырған Гүлзар апаға ұсаған нұраниларға үлкен қуаныш бағышлады. Біздің халқымыздың кеуіл кепиятын көтеру жөнінде, көтеру мақсатында келіп, біздерге қызмет көрсетіп отырыпты. Себебі біздер мінекей көп уақыттан бері пандемия кеселдігі себепті үйлерімізден шыға алмадық, қапа болдық. Біздердің көңілімізді көтеру үшін келіп қызмет көрсетіп отырған минеттаршылық білдіреміз. Өткерілген әдеби мәдени кеше елімізге белгілі эстрада қосықшыларының, сондай-ақ халқымыздың әулеттен әулетке өтіп жатырған қаһармандық дәстүрлерін жырлаушы жыраулар шығуларымен дауам етті. Қантлы диабет. Бүгін рауыжланған мемлекетлерде жыл сайын артып баратырған кеселіклердің бірі. Тикарнан саламат тұрмыс тәрзіне ітібар қаратпағанның ақбетінде пайда болатығын бұл кеселік Өзбекстанда да соңғы жылары артып бармақта. 14 ноябр санесі дүния жүзінде қантлы диабетке қарсы күресу күні сыпатында әр жылы кейін белгіленеді. Сәне мүнәсібетіменен таярланған репортажға нәубетті береміз. Қантлы диабет эндокрин кеселіклері қатарына кіреді. Бұл науқаслық организмге инсулин гормоны жетіспеушілігі нәтижесінде пайда болып, зат алмасу процесін істен шығарады. Нәтижеде бұл инсан саламатлығының тез төмендеп кетуіне, иммунитеттің әзілеуіне алып келеді. Сондай-ақ қосымша қан басымының көтеріліп кетуіне, сезушеңдіктің пәсеюіне, әдден тысқары семіріп, ямасы азып кетуіне, басысы бүгінгідей пандемия шариатында инфекцияның тез жұғуына себепші болуы мүмкін. Тілекке қарсы, қазіргі дәуірде бұл науқас қасылыққа шалынғалар саны Қарақалпақстанда да артып бармақта. Ашынарлысы жас балалар арасында да қантлы диабет кеселігі ұшыраспақта. Мен енді ақылық балам бар, соң есебінге отырыппан, ақылық балам 11-ші жылы туылған, 2 жасында сахарлы диабетке пайда болды. Иммунитет деген заттың өзі кемейіп кеткен деген, балада жоқ есеп екен де. Сонан кейін сол жерде жақсы емденді, һәм врачлар, шипагерлер һәммәсе жақсы қызмет қылды. Күн түнде мен басында жүрісіп ата тұрып, сол балам сақлап қалды. Баламыз жақсы. Бір 6 ай Нөксте жатса, 6 ай Ташкентте бір рет барып жатып қайтады. Рахмет, бұл жердегі нелер сондай өзін атасындай, анасындай бір қызмет қылды. Қош, бұл науқаслықтан қалай сақланамыз? Қантлы диабеттің емі һәм күтімі қандай? Бұл сұрауымызға тарау қанегесінен жауап алдық. Қанты диабет кеселігі бұл өзі асқазанасы безінің инсулин сеп шығатын гармоларының жетіспеушілігінен әмесе ұлыма ісілемей қалу есарынан келіп шығатын кеселік болып есапланады. Қарғалы басын республикасы бойынша 164 балалар
қанты диабетпенен кеселінеді, 57 бала жас өсіпінер болып есапланады. Бұлар енді көбінсе атанасына нәсілден нәсілге де өткен нелеріміз бар. Бір үйден 2-3 бала ауырған балаларымыз бар. Егер де атанасы ауырса, балаларға 50% нәсілден нәсілге берілу ұтымалы болады. Егер де атанасы емесе анасы ауырса, 30% берілуге ұтымалы бар. Республикалық эндокринология диспансері Қарақалпақстанда айне ұсы кеселіктің алдын алу һәм емдеу үшін қызмет етіп келеді. 14 ноябр қантлы диабетке қарсы күресу мүнәсебетіменен емдеу орнында ұшырасу шүркеместіріліп, кеселікті емдеу туры ауқатлану һәм дәрі дармақлардан пайдалану ұсылары тәжірибелі қанегелер тарапынан үйретілді. Сондай-ақ қантлы диабетке шалынған балалар үшін арналған дәрі дармақлар һәм сауғалар тапсырылды. Ләжі барынша физикалық шын олмайын көплі шоғыланса, хам диетаға рая етсе, диета болғанда біздерде көп адам түсінеді, мынаны ананы еш сатты жеуге болмайды деген, яқ, аз-аздан жеуге болады, тек мұғдарын білсе болды. Көплі салат жеген, витаминге бай болған, иммунитетті көтеретін затлары жеген мақсатке мауапақ болар еді. Науқаслықты емлегеннен көре алдын алу аңсатырақ, ал қантлы диабетке қарсы күресу үшін ең дәслеп түскілікке берілмеу, стресстен сақлану басылсы, әр 6 айдан эндокринолог тексеруінен өтіп тұру тұғыр шешмеген. Бажықана органлары тарапынан бажықана төлемлерін дұрыс есаплау һәм мемлекет бюджетіне төлемлерді системалы өндіру бойынша жұмыстар алып барылмақта. Бірақ әрім бұқаралар тарапынан төлемлерді төлеуден қашу мақсатында сырт елден алып келініп отырған белгіленген нормалардан артық товарларды хүжетлерде көрсетпей жасырын алып кіруге ұрыну жағдайлары ұшырасбақта. Қарақалпақстан Республикасы бажықана басқармасы Дауыт ата шекара бажықана постына Россия Федерациясынан кіріп келген DAF маркалы автотранспорт тиісті тәртіпте орнатылған инспекциялық көрік комплексіне тексеруден өткерілген. Хүжетлерде көрсетілген товарлардан тысқары хүжетте көрсетілмеген товарлардың бар екенлігі анықланды. Өткізілген бажықана көрігі нәтижесінде мәзкур юк автоалауы юкханасында юк күзету хүжетлерде көрсетілмеген. Шуныңдек бажықана хадымларының ағзаки савал жауап вақтыда мәлім қылынмаген. Дәстләпкі хисап китапларға көре қиыматы 106 миллион сомны тәшкіл қылуучы һәр хил номдагы жамы 328 дона авто эхтиёт кысымлар барлыгы аныкланган ва мазкур товарлар хубзалык ашёсы сыфатта вакытынча сакталууга алып коюлган. Жана ушундай бир факт: Өзбекстандан Казакстан Республикасына чыгып кетип бара турган DAF маркалы жүк автотранспорты постта орнотулган инспекциялык көрүк аркылуу бажыхана кадагалауына өткөрүлгөндө рентген аркылуу хужетте көрсөтүлгөн жүктөр менен сайкес эмеслиги аныкланды. Ushbu avtotrans vositasida yuk kuzatuv hujjatlarida umuman yozib ko'rsatilmagan. Shuningdek, bojxona xodimlarining og'zaki so'rov vaqtida ham haydovchi tomonidan ma'lum qilinmagan. Dastlabki hisob-kitoblarga ko'ra 66 million 800 ming so'm tashkil etuvchi har xil nomdagi jami 204 dona avto ehtiyot qismlari borligi aniqlanib, mazkur holat bo'yicha ham dastlabki tergovga qadar tekshiruv harakatlari amalga oshirilmoqda. Ұлыма бағасы 172 миллион 800 мың сумға тең болған бұл екі жағдай бойынша бажықана органлары тарапынан тергеуге шеккенгі тексеру әрекетлері алып барылмақта. Сондай-ақ нөкіс сыртқы экономикалық байланыс бажықана посты қызметкерлері мен біргелікте постта рәсімелестірілген бажықана жүк декларациялары тексерілгенде аймақта әрекет етіп тұрған іспермелік субъектілер атына алып келінген һәм өз аты менен натрий сульфид деп дұрыс жазылған, бірақ арнаулы президент қарары текарында жеңілік берілген натрий сульфид товарына қолданылған жеңілікке ие болу мақсатында жеңілікті түрде рәсімелестіру үшін құжетлерін тапсырғанлығы анықланды. Қолдану тарауы һәм химиялық түзілісіне көре бір-бірінен кескін парқ қылатұғын бұл екі товардың еркін айланысқа шығарылуына мемлекет бюджетіне өндірілетұғын бажықана төлемлеріндегі өзгерісі де біраз жоғары. Арнаулы жеңілікке ие болмаған натрий сульфид товарына қосылған құн салығынан 51 миллион сомықтарында қосымша бажықана төлемлері есапланды. Бажықанашылардың және бір ітібарын тартқан осындай жағдай бойынша 27 миллион сомықтарында бажықана төлемлері өндірілетұғын болды. Бағдарламамыз арқылы сіздерге жеткермекші болған хабар һәм репортажларымыз міне осылардан ибарат еді. Сау саламатлықта көріскенше аман болың.